су бердік 2 жыл бойы, бірақ сіздерден ешқандай қаражат болмады. Ешқандай ақша төленген жоқ ауылдың суының. Енді судың алып жатсыңдар ма, ауылдың суын? Сосын алдыңғы жылдан берге келе жатқан қарыздарыңыз суға. Кім қарыз? Кім қарыз? Кім қарыз? Халық қарыз. Кім еді халық? Халықтың аты бар ғой. Тізімі бар ма? Газ, су, свет, тағы қайсы барлығы келіп жатқан, мусор бар, барлығы адаммен бас әр үймен келіп жатып отыр. Бізде 1080 двор бар, 1080 двордың 25-і күрті ауылы орналасқан, қалған бізде. Айқында 70% ғана огород суарады ауылдың іші. Соның өзімен 70%-мен 600-700 адамға келіп жатыр. Неге жүр отырғызамайсыздар адамдарды отыр? Сіздер айтасыздар, трехсторонный болмаса біз отырып беруіміз керек. Біз ондай құқығымыз жоқ. Басқа свет, газдар неге бізбен отырмайды? Ақша, суды сіздер бересіздер, ақшаны акимат жинап беру керек болса да? Қалай, логикалық тұрғыда айтып бізге. Акимат жинамағанда енді осы халықтың жоқ жітігін кім жергілікті атқарушы? Сіздер не істейсіздер онда? Сіздер айтып отырсыздар. Мен сізге жаңа айттым ғой, біздер өте бөлек мекеме несиесі. Онда беріңіздер, акимдікке өткізіп беріңіздер, біз Ол менің қолымнан келмейді, сіздің қолыңыздан келе ме алу? Сіз қалай сөйлейсіз? Беріңіз деп. Мен ақша жинауға қолымнан келмейді мен. Бізге сыбайлас жемқорлық болады. Иә, сыбайлас жемқорлық. Ол статья бізде де бар. Ол сондықтан бізде сіздер айтып келіп жаққа отыр деп тұрсыздар ғой. Жоқ, қалай болған келіп жатыр? Сыбайлас жемқорлыққа болатын болса, сіз онда шаруа қожалықтан қалай ақша жинап жүріп отырсыздар? қалай? Олармен сүтті келісімшартқа отырған. Халықпен Халықта қалай келіп жатса, халыққа біз міне